Нұротан партиясы облыстық филиалы жанынан ұйымдасқан бақылау комиссия мүшелері бақ өкілдерімен бірлесіп өңіріміздің білім беру мекемелерін аралады. Рейд мониторинг шараларын жүргізу барысында кейбір лагерлерде олқылықтар табылды. Оның бірі қала іргесінде орналасқан Алтын Күз еңбек және демалыс орны. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Алтын Көз лагері облыстық жетім және атаның қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған мектеп-интернаты тәрбиеленушілерінің жыл сайын жазда демалатын орны. Биыл мұнда жетім ауысында жалпы саны 130 бала тынығады. Бір қынжылтарлығы лагерь әкімшілігі жылда ағымдағы жөндеумен ғана шектеледі. Жыртықтардың үстіртін жамап, балаларды қабылдауға мәжбүр. Мына бассейн өткен жылы кәсіпкерлердің қаражаты есебінен қалпына келтірілген. Күннің суығына байланысты балалар ұңғымаға шомыла алмай жүр. Есесіне апта сайын моншаға, жылы күндері душ кабиналарында жуынып шайынады. 80 жылдық тарихы бар демалыс орны бүгінде күрделі жөндеуді қажет етеді. Мұнда асхана, кітапхана, мұражайдағы мүліктердің бәрі ескірген. Партиялық бақылау комиссия мүшелері барлық нысандарды аралап болған соң, мән-жайды балалардың өздерінен сұрап білді. Облыстық қалалық спорт сайыстарында алдына жан салмайтын белсенді жасөспірімдер мұнда спорт жабдықтары мен қаладағы секілді аттракциондардың жоқтығын айтты. Баскетболдың доп салатын себет, волейбол алаңдағы тор тозған, оның барлығын жаңасын ауыстыру керек. Мұнда дәруменге бай құнарлы тамақ береді, күнде алма кептірілген жеміс жидек көкөністер жейміз, аспашылар астың бәрін дәмді пісіреді. Жетім және атаны қамқорлығынсыз қалған балалар, ұдайы білікті педагогтар мен медбикелердің назарында жүреді. Осы рейдтің нәтижесінде айтылған кемшіліктер болса, ұсыныстарымыз болса, міндетті түрде оны жібереміз бұл кісілердің басшыларына. Сосын ол кісілерге әртүрлі өзіміздің ұсыныстарымызды айтып, оған жөндеуге байланысты уақыт белгілеуді нетеміз, өзіміздің бақылауымызды ұстаймыз. Билік партиясының өкілдері осындай рейдтерді өңір аудандарында жүргіземіз деп отыр. Бақылауға медициналық білім беру мекемелері енеді. Берік Қасен, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.